Қайырлы күн, құрметті қауым. Бүгінгі біздің мерекеміз тілдер күніне арналған тілім халықтың үні. Қазақстан Республикасының тіл туралы алғашқы заңы 1989 жылы 22 қыркүйекте қабылданды. Біздің елімізде тұратын басқа ұлт өкілдері қазақ тілін оқып үйренуде. Тіл ұлттық белгілі, халықтың мұрасы. Қазақ тілі дүниежүзінде ең бай, беделді тіл. Халқымыз өзінің тілін ең ардақты деп санайды. Оны ерекше сүйеді. Ана тілі. Ана десем, ана тілін ойға оралар. Балада қуанасын тойға барар. Тыңдасан аңыз, көне аңыздың көркем нақыл. Ана тілін арылу. Ана тілін біліп қой, еркіндігі, теңдігі. Ана тілін біліп қой, мақтанышын елдігі. Ана тілін арым бол, оятын боп тұр бете, өзге тілінді бәрін біл, өз тілінді құрметте.